Барлыкын құрметті телекөрмен, тікелей эфирде жаңа Қазақстан өз жұмысын бастайды. Студия тізгінде Гүлдана Айдарқызы. Бүгін біз хабарда әділет департаментінің жұмысы жайында әңгіме өтетін боламыз. Студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар. Таныс болыңыздар. Облыстық әділет департаменті басшысының орынбасары Ермек Қорабаев. Студиямызға қош келдіңіз. Я құрметті телекөрмен, қандай да бір сауалдарыңыз болса, 52-24-49 номеріне, не болмаса, 37-235-34 номеріне хат-хабарлама жолдасаңыздар болады. Мархабат. Ермек Мырза, ең әуелі сұхбатқа келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз, уақыт тауып. Жалпы әділет департаментінің жұмысы деп айтып жатырмыз ғой, ең негізгі функциялары туралы айтып өтекші. Көрменге түсінікті болу үшін жалпы әділет департаментін айналысатын. Қазақстан Республикасының әділет органдары туралы заңына сәйкес. Әділет департаменті, әділет министрлігінің аумақтық жергілікті орган болып табылады мемлекет. Біз осы аталған заңға сәйкес бірнеше бағыт бойынша азаматтарға мемлекеттік қызметтер көрсетеміз. Ол біріншіден коммерциялық емес заңды тұлғаларды тіркеу, азаматтық хал актілері бағыты бойынша әділет органдарынан және нотариустардан шыққан ресми құжаттарға апостиль қою. Сонымен қатар ең үлкен бағыт ол әрине норма шығармашылыққа байланысты норматив жергілікті атқарушы және өкілді органдарын, яғни акиматтар мен маслихаттардың нормативтік құқық актілерін, қаулыларын, шешімдерін мемлекеттік тіркеуден өткізу, оларға сараптама, заң сараптамасын жасау. Үшінші бағыт, үлкен бағыт ол атқарушылық құжаттар, яғни сот орындаушылардың жұмыстарын, мемлекеттік сот орындаушылар және де жеке сот орындаушылардың палатасына бақылау жасау және әдістемелік көмек жасау. Тағы бір бағыт бізде авторлық құқықтарды қорғау, яғни кодекстің, әкімшілік құқық кодекстің 158-ші бабына сәйкес ол тауар белгілерін қорғау болып табылады. Және де осы біз цондар дейміз ғой, үкіметтік емес корпорациясына бақылау жасау, коммерциялық заң тұлғаларды тіркеу, жер жылжымайтын мүлікті тіркеу, осы бағыттарға азаматтардың өтініштерін және арыздан қарау, сонымен қатар олардың жұмыстарына әдістемелік қолдау жасау болып табылады. Тағы бір үлкен бағыт ол құқықтық насихат және халыққа құқықтық көмек көрсету. Осы бағытта біз әділет министрлігі адвокаттар және нотариустарға лицензияр болып табылады. Осы үміткерлерді аттестациядан өткізу біз Шығыс Қазақстан облысы әділет департаментіне өткізіп, әділет министрлігі осы қызметін айналысуға лицензиялар беріп отыр. Осындай бізде бағыттар бар, үлкен-үлкен бағыттар бар. Енді жалпы 2023 жылы басталғалы жарты жылдық өтіп кетті. Енді сіздердің салаларыңыздағы осы бірінші жарты жылдықты қорытындыласақ. Біз мысалы мемлекеттік қызмет дейміз, қолсыз қолға, халыққа қызмет көрсету бойынша жалпы коммерциялық емес заң тұлғалар тіркеу бойынша және апостилді бойынша жалпы 712 өтініш келіп түсті. Олардың біз қарап, олар онлайн режимінде және коммерциялық емес сон арқылы келіп түскен өтініштер бойынша азаматтардың өтініштер қабылдадық. Оның ішінде заң тұлғалардың 313 заң тұлғалар тіркелді. Жылжымайтын мүлік бойынша да бірнеше арыздар келіп түсті, оларды қарадық. Сонымен қатар атқару өтінісі бойынша жалпы бізде атқарылған жұмыстар, атқару құжаттары біз толығымен индикаторға сәйкес, яғни бекітілген жоспарға сәйкес орындадық ол цифрларды. Енді басқа бағыттарды айтатын болсақ, мысалы авторлық құқықты тауарлы белгіні қорғау бойынша 4 тексеру өткіздік жыл басынан бастап, және де осы тауар белгісіз заңсыз қолданған азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Енді жалпы жұмыстар осы.
норматив құқық актілерге келетін болсақ, жалпы бізге 177 жоба кеп түсті. Олардың 88 нормативті құқық актілер әділет департаментіне заң сараптамасынан өтіп, тіркелді. 77. Енді өздеріңіз білесіздер, күнделікті заңдарға өзгерістер, толықтырулар енгізіліп тұрады. Осы бізде үлкен бір жоба бар. Ол Digital Justice деп аталады. Яғни осы жоба осы біздің қызметімізді көрсету, азаматтарға қызмет көрсету, онлайн режиміне көшіру, осындай жұмыстар жүргізіліп отыр. Жаңа жоба деп айтып қалдық қой. Жоба шеңберінде жалпы жұмыстар жүргізіліп жатыр дедіңіз. Жиі жүргізіледі ме? Қандай жұмыстар атап өтсек? Digital Justice бойынша айтып отырсыз ғой. Онлайн режиміне көшіру, яғни бұл мемлекет басшысымен, яғни жолдауларда, сонымен қатар үкіметтің бағдарламаларына сәйкес қазіргі таңда азаматтарға қолайлы қызмет алу, мемлекеттен қызмет алу, қызметтерді жеңілдету, онымен қатар оңайлату мақсатында біздің оларға қызмет көрсету, онлайнға көшіру бағытталып отыр біздің жұмысымыз. Мысалы, Digital Justice дегеніміз бірнеше жоба кірді біздің әділет министрлігімен әзірленген. Біріншісі ол, мысалы, біз атап өтеміз сол, НХ нормативті құқық актілер тіркеу базасын жетілдіру, барлығын жинақтап, осы базада әзірлеу. Екіншіден, мен мысал ретінде келтіріп отырмын, себебі Digital Justice-те бірнеше тармақтардан тұрады. Олардың бізге қатысты тармақтар е-сараптама дейміз. Мысалы, экспертиза, мысалы, сот, сарапшылардың жұмыстарын бірге бір базаны, мемлекеттік базаны жасау. Қазір ол база жұмыс істеп отыр. Сонымен қатар е-нотариат базасы бар. Е-нотариат базасында, мысалы, онлайн сенімхаттарды беру, осындай проект, жоба, осы бір ай бұрын осы іске қосылды. Ол дегеніміз, мысалы, азаматтарды нотариусқа бармай, мысалы, келмей, егер де интернет желісіне қол жетінді болса, ол жерде нотариуспен байланысқа шығып, сенім хатты жасау, мысалы, қызметі. Қазіргі таңда, мысалы, облыс өңірінде барлық түгел нотариустар тиісті видеокамера, соның кейін интернетпен қосылу толығымен жабдықталған. Мысалы, кез келген азамат сенім хатты онлайн ала алады. Бүгінгі таңда, яғни бір екі айдың ішінде осындай 44 онлайн сенім хат алынды. Және де осы жұмысты ары қарай жетілдіру мақсатында тек қана сенім хаттар емес, басқа да нотариалдық іс-әрекеттерді жасауға шаралар көзделіп отыр. Ол әлі болады. Бірақ та қазір осы Digital Justice бағдарламасына сәйкес қазіргі таңда 44 онлайн сенім хаттар берілді. Онда ешқандай проблем жоқ. Кез келген азамат нотариусқа бармай, он интернет арқылы e-gov порталға қосылып, нотариустардан сенім хат алады. Түсінікті. Осындай жоба. Және өз сөзіңізді айтып қалдыңыз, жалпы заңдарға толықтырулар, өзгерістер енгізіліп жатыр деп, иә? Сіздердің салаларыңызда заңнамада қандай өзгерістер бар, және де осындай бір түрлі өзгешеліктерге, жаңашылдықтарға көзқарасыңыз қандай? Президентпен берілген тапсырмалар, әсіресе жолдауда, мен жаңа айттым, қызметтерді онлайн режиміне ауыстыру. Осыған біз бағдарламалар жасып, бекітіп, осы жоспарлар бойынша жұмыс істеп отырмыз. Ең үлкен өзгеріс, осы жылдағы болған өзгеріс, бізде, мысалы, адвокаттармен қатар заң кеңесшілер қосылды. Мысалы, адвокаттармен заң кеңесшілерінің қандай айырмашылығы? Мысалы, адвокаттар, олар лицензия негізінде жұмыс істейді.
және де азаматтарын мүдделерін соттарда және өкілетті органдарда қорғайды. Ал заң кеңесшілерге келетін болсақ, бізде облысымызда заң кеңесшілер палатасы құрылып, бекітілді, заң тұлға ретінде тіркелді. Осы палатада қазір 200-ден аса қызметкер жұмыс атқарады. Олар кәсіби заңгерлер, яғни азаматтардың мүдделерін, құқықтарын соттарда және басқа да жерлерде қорғап жүр. Бірақта оларда лицензия жоқ, лицензия болмайды, бірақта олар бірыңғай мемлекеттік тізілімде тіркелу міндетті. Егерде заң кеңесшілер, мысалы, соттарда азаматтардың мүдделерін қорғаған кезде міндетті түрде осы тізілімде болу керек. Осындай заңнама. Екіншіден, адвокаттық қызмет және заң көмегін көрсету туралы заңына осы заң кеңесшілер мемлекеттік заң кепілін беру, яғни кейбір санаттағы, мысалы, осы заңның 26-шы бабына сәйкес, кейбір санаттағы азаматтарға тегін заң көмегін көрсетіп отыр адвокаттарда. Ол осы заңның 26-шы бабында көрсетілген, яғни ол қай санаттар әлеуметтік, мысалы, жағдай төмен, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, Афган соғысының ардагерлері, бірінші-екінші санаттағы мүгедек адамдар, сонымен қатар алимент алушылар, осы санаттағы азаматтарға адвокаттар мен заң кеңесшілер заң көмегін көрсетуде. Және де олар адвокаттар және заң кеңесшілер осы азаматтарға көмек көрсеткен үшін мемлекетпен белгілі бір сома біз арқылы бөлінеді, олардың ақыларын төлеу үшін. Және осы мемлекет осы санаттағы азаматтарға қолдау жасау, көмек жасау ретінде осындай заңда өзгеріс енгізген болатын. Осымен біз қазіргі таңда жұмыс істеп отырмыз. Осы жылға жалпы сома 160 миллион бөлініп отыр. Біз ай сайын оны игеруге тиіспіз, және де осы неге заң кепілдің берілген бағытқа адвокаттарды және заң кеңесшілерді тартуымыз тиіс. Осы бағытта біз көп жұмыс атқарамыз, себебі осы санаттарға тегін заң көмегін көрсетуге біздің алдымызда мақсат қойылып отыр. Және игеруіміз қажет деп қалдыңыз, ал игерілмесе бір шаралар қолданыла ма? Әрине қолданылады, бірақ та бізде ондай жағдайлар болған жоқ. Ай сайын осы соманы игеріп отырмыз, себебі бізде осы 26-шы бабында көрсетілген азаматтар санаты бізде баршылық. Олар мен жаңа айттым, қандай санаттар, әлеуметтік жағдай төмен, осындай азаматтар көп. Адвокаттарға, заң кеңесшілерге үнемі жүгініп, үнемі қолдау сұрауда. Біздің қазіргі осы заң, мемлекетпен берілген заң кепілі бойынша 77 адвокат жұмыс істеп отыр. Ал заң кеңесшілерге келетін болсақ, 22 заң кеңесші осы санаттағы азаматтармен жұмыс істеп отыр. Яғни адвокаттар тарапынан 77 адвокат, заң кеңесшілер тарапынан 22 заң кеңесші нақты осы тармақпен, 26 тармақпен осы кепілдік беру жобасы заңына сәйкес аясында жұмыс істеп отыр. Мамандар жеткілікті. Мамандар жеткілікті. Барлық біздің өңірімізде, аумағымызда, түкпір-түкпірінде, аудандарда, қалаларында жалпы адвокаттар және заң кеңесшілер саны жеткілікті. Кейбір қалаларда, ауылдарда, аудандарда 2-3 адвокат, заң кеңесші жұмыс істеп отыр. Яғни толығымен біздің өңірлер осы адвокатпен, заң кеңесшілермен, сонымен қатар жеке сот орындаушылармен, нотариустармен толығымен қамтылған. Яғни жетіспеушілік жоқ, азаматтар оны білет, және де үнемі жүгініп тұр, арызданып тұр, сол біздің немендерге, адвокаттарға, заң кеңесшілерге. Осы жерде проблема жоқ,
егермен де проблема жоқ, заң кеңесімен, яғни, әрдейін біз жұмыс жоспарға сәйкес өзімізді осы насихаттау жұмыстарын жүргізіп тұрамыз. Қандай көмектер, қандай санаттағы кісілер осы заң көмегін тегін алуға құқылы. Ондай жұмыстар үнемі бізден жүргізіліп тұрады. Жүйелі және жоспарлы түрде. Жақсы, бұл жақта проблема жоқ. Ал жалпы өздеріңіздің салаларыңызда әттеген ай деген тұстар бар ма? Енді ол әрине атқару өндірісі болып табылады, сот орындаушыларға байланысты. Себебі борышкер және біз айтамыз ғой, ана атқару өндірісінің екі жағы болады. Енді өндірілмей қалған себептері де болады. Мысалы, алименттерге келетін болсақ, алимент санаты ол әлеуметтік маңызы бар санаттарға жатады. Яғни балаға мысалы ажырасқан, мысалы семья отбасылар болады, сонан кейін ана кәмелетке толмаған балалардың мысалы борыштарын өндіру, олар бойынша әрине проблемалар туындайды. Себебі мысалы әкелер немесе шешелер жұмыс істемейді, мысалы оның борышын өндіруге проблемалар туғызады. Мысалы ол жерде бала кінәлі емес қой енді, бірақ та балаға алимент өндіру керек. Ал енді ол өндірілетін кісі мысалы жұмыс істемесе, жұмыстан үнемі бізден қашып жүрсе, ол жерде әрине біраз қиыншылықтар болады, біраз мәселе бар. Бірақ та біз осы борышкерлермен жұмыс істеп отырмыз. Олар тек қана оларға айыппұл салу, оларға әкімшілік жауапкершілікке тарту немесе қылмыстық жауапкершілікке тарту мәселе емес. Мысалы бізде вакансиялар, ярмаркалар болады. Мысалы оларды жұмысқа орналастыру, мамандық жәрмеңкесі сонымен қатар мысалы оларды түсіндіру, оларға мысалы солай жұмысқа орналастыру, сондай іс-шаралар, бірлескен іс-шаралар үнемі атқарып отырмыз. Мысалы өткен жылы біз әкімшілік әлеуметтік мысалы қорғау басқармасымен, солармен барлықтармен меморандум жасап, мысалы осы санаттағы борышкерлерді, алимент төлемей жатқан кісілермен кісілерді қалай көмек жасау, оларға қалай жұмысқа орналастыру, осы жәрмеңкелерді өткізу, осындай іс-шараларды да біз көздеп отырмыз. Жыл сайын, 90 сайын арнайы жоспар жасап, осы жоспарға сәйкес жұмыс істеп отырмыз. Насихаттау жұмыстары ғой бұл. Насихаттау жұмыстары бір жағынан. Себебі мысалы айыппұлдарды сала бергеннен пайдасы шамалы. Мысалы ол өзі де жұмыс істемейді. Ары қарай енді біз заң бойынша әрине оны әкімшілік жауапкершілікке, қылмыстық жауапкершілікке тарту тиіспіз. Дегенмен ол нәтижесін бермейді ғой, балаға ақшасы түспейді. Сондықтан екінші жағынан біз мына жақтан шығып насихаттау осындай жұмыстар жүргізіп отырмыз. Өткен жылы мысалы осы жылы өткізілген жәрмеңкеге сәйкес мысалы біз 50-60 шақты кісіні жұмысқа орналастырдық. Егер олар жұмыс істесе, ол кезде біз олардан ана қарыздарды өндіре аламыз. Және де ол өндірілген қарыз балаға кетеді, иә, бала мысалы баланы жинау керек, баланы киіндіру керек, ол ары қарай сондай мәселелер. Осында біраз бізде қиындық бар, иә. Енді жаңа айттық қой, насихаттау жұмыстары жиі жүргізіледі ме? Айына бір рет дегенде қалай жүргізесіздер? Жалпы процесін айтып өтіңізші. Бізде әділет органдары туралы заңмен осы насихаттау жұмыстарын жүргізуге біздің функциямызға жүктеліп отыр. Біздің барлық мысалы мен айтқан бағыттар бойынша өз жұмысын насихаттау, өз жұмысын халыққа жеткізу тиіс. Бізде мысалы арнайы бөлім бар, құқықты насихаттау және халыққа заңгерлік көмек көрсету деген бөлім бар. Осы бөлімде бір жылға мысалы біз жұмыс жоспарын бекітеміз насихаттау. Соның ішінде мысалы біз атқарып отырған жұмысты халыққа көрсету, халықпен кездесу. Мысалы қазір бір бөлек жоспарлар бар. Мысалы бірінші басшылардың шалғай аумақтарға, аудандарға шығып, ол жерде азаматтармен кездесу. Немесе бұқаралық ақпарат құралдарына барып, мақала жазып, осылай сұхбаттарды беру, ол арнайы жоспарларда бекітіліп отыр.
бізде әділет департаменті әр маман міндетті түрде осындай насихаттау жұмыстарын жүргізу керек. Яғни халықпен кездесу, мақала жазу, мысалы телевидениеге шығып, сұхбат беру, сонымен қатар осы аудандарға бірінші басшылардың азаматтарды қабылдау. Осындай міндет бізге біздің өзіміздің заңымызбен жүктелген. Біз оны жыл сайын, 90 сайын, жарты жылдыққа арнайы жоспарға сәйкес жүзеге асырып отырмыз. Енді жалпы жоғарыда айтып өттік қой, жаңашылдықтар деп, өзіңіз соны құптайсыз ба? Өзгешеліктерді, жаңашылдықтарды? Әрине, ол енді заман талабы. Біз мемлекет басшысын осы жолдауларын берілген тапсырманы орындау мақсатында арнайы жоспарлар бекітіледі. Осы жоспарға сәйкес біз міндетті түрде басқа дамыған мемлекеттердің арасында, мысалы, кіру мәселесі бар. Яғни барлық осы бағытқа бағытталып отыр. Атқарған өзгерістер, толықтырулар, яғни осы біздің күшіндегі заңнаманы ары қарай дамыту, азаматтарға мысалы қызметтерді алуға қолайлы жағдай жасау. Сондай мақсаттар біздің мақсатымыз. Яғни мемлекет басшысы үнемі ең бірінші азаматтардың, жеке тұлғалардың, заң тұлғалардың енді мүдделерін бірінші орынға қоюда. Осыған қол жету үшін әрине осындай өзгерістер керек деп ойлаймын. Себебі біз ары қарай өзіміздің заңнаманы дамытып жатырмыз, ары қарай дамытуда. Және де екінші мәселе, мысалы, азаматтарға мемлекеттік қызметке қол жеткізу үшін міндетті түрде біз онлайн режиміне, яғни онлайн режиміне ауысуымыз қажет. Ол қолайлы болу үшін. Азаматтар, мысалы, бір органға, екінші органға және басқа да жүгіріп, бір қағаз жүзіндегі справкаларды, немесе бір қағаздарды алуға осы жағдайларды болдырмау үшін азаматтарға оны қолай, яғни интернет арқылы, яғни қазір интернеті дамып отыр, сондай қызметтерді онлайн режимінде көрсетсек, мен ойлаймын, осы қолайлы жағдай болады деп ойлаймын. Цифрландыру жүйесі ары қарай дамыту. Яғни әр мемлекеттік орган тарапынан бізде осы бағытта жүйелі жоспарлы түрде ары қарай жылжуға біз тиістіміз деп мен өзім ойым бар осында. Ал жаңағы онлайн жүйеге көшу қажет, әрине барлығымыз қазақпарат ғасыры дейміз ғой, онлайн көптеген шаруаларды уақытылы жаңағы шешіп үлгеріп жатамыз. Қағазбастылық мәселесі сіздерді әлі алаңдата ма? Бізде қағаз жүзінде мысалы бар, оны жасырып айтуға болмайды. Себебі әрине әлі біз толығымен 100% енді онлайн режиміне көштік деп айтуға көштікті, бірақ та сонымен қатар енді қағаз жүзінде жүргізілді дегенмен. Бірақ та қазіргі енді бір 3-4-5 жыл бұрын қарасақ, енді ол пайыз азайды деп, қағаз жүзінде азайып бара жатыр. Себебі көптеген біз қазір бағдарлама шығып отыр, бекітіліп отыр үкіметпен. Мысалы е-қызмет дейміз, е-сараптама, е-нотариат, е-адвокатура түгел құжаттар сол жерде электронды түрде салықтануда. Бірақ та дегенмен кейбір кезде енді ол аз, бірақ та бар қағаз жүзіндегі. Біздің мақсатымыз енді алдағы уақытта осы қағаз жүзіндегі форматта жұмыс істеуден онлайн режиміне, электронды форматына көшу осындай мақсатымыз тұр алдымызда. Ол барлық жерде заңдарда, сонымен қатар кез келген бағдарламалармен бекітілген осы нормативтік актілерін жұмыс істесек, ары қарай біз онлайн режиміне толығымен 100% көшеміз деп ойлаймын. Ондай үміт бар. Енді нормативтік құқықтық актілерді тіркеу бағыты бойынша жалпы неше акт тіркеуден өтті бүгінгі таңда? Жалпы нормативтік құқықтық актілер бойынша саласына көшетін болсақ, жалпы жыл басынан бастап, яғни мен жаңа ең басында айттым, осы функция әділет министрлігінен бізге ауысты. Яғни 1 қаңтардан бастап жергілікті атқарушы органдардың нормативтік актілерін тіркеу әділет департаментіне берілді функциясы. Кезінде осы функция бізде болған, сонан кейін қайтадан
толығымен әділет министрлігіне берілді. Енді осы жылдан бастап өзімізге қайтадан берілді. Жалпы жыл басынан бізге 152 жоба кеп түсті. Яғни құқықтық актілер туралы заңына сәйкес жергілікті атқарушы және өкілді органдардың актілері біріншіден жоба түрінде бізге әділет департаментіне кеп түседі. Біз оны қарап, егер де қандай да бір кемшіліктер бар, немесе заңға қайшылық болса, оны қайтарып пысықтауға жібереміз. Олардың мысалы 77 осы мен айтқан 150 жобадан 77 жоба келісіліп, ал 29 жоба қайтадан пысықтауға жіберді. Яғни олар заңға қайшы келді. Болғандықтан біз қайтадан пысықтауға жібереміз осы әзірленуші органға. Және де 81 акт тіркелді, мемлекеттік тіркеуден өтті. Яғни заңға сәйкес, мысалы әкімдік шешімдері, немесе әкімдіктің қаулылары, мәслихаттың шешімдері тек қана әділет органдарынан заңды мемлекеттік тіркеуден өткеннен ғана кейін тек қана заң күшіне енеді. Сондықтан біз тіркеген кезде олар ресми жариялап осы актіні қолданысқа енгізіледі. Енді осы функция бізге берілген сәттен бастап әділет министрлігінен әділет министрінің бірнеше бұйрығы шықты. Осы нормативтік актілерді келісу, тіркеу, оған сараптама жасау, осыған байланысты бірнеше акт әзірленіп бекітілді. Біз қазір олармен жұмыс істеп отырмыз. Кеше ғана бізде үлкен жиналыс өтті. Облыстық әділет департамент бастамасымен Шығыс Қазақстан облысының әкімдігіне бүкіл осы облыстағы әкімдіктерін жинап, біз кеше осы тақырып бойынша, нормативті актілерді тіркеу бойынша үлкен семинар өткіздік. Осы жерде біз осы бір жылда талдау жасалынған, қандай мониторинг жасалынды, қандай кемшіліктер бар, қандай алдағы проблема, ұсыныстар бар, осының бәрін біз талқылап ортаға салдық кеше күні. Проблемалар әрине көп. Ол біріншіден ана әкімшілік мәслихат жағынан кадр жетіспеушілігі, және де біліктілікке келсек, ол жерде де бір кемшіліктер бар. Бірақ та дер кезінде осындай мәселелерді шешу, осындай біз келісімге қол жеттік кешегі семинарда. Және осы бағытта да ары қарай жұмыс істейміз. Яғни бірінші жартыжылдықта енді қорытынды жасадық, талдауын жасадық, нормативті қандай кемшіліктер бар, оның бәрін біз кеше ортаға салдық. Енді екінші жартыжылдықта бізде яғни алдымызға қойылған мақсаттар НПА нормативті құқықты, ол сапалы болу, заңға қайшы келмеу, осындай мақсаттарды қойып отырмыз. Ары қарай осы жергілікті атқарушы өкілді органдармен осы бағытта жұмыс жасау. Енді жиын өтті деп жатырмыз. Сондай жиындар жалпы қаншалықты жиі ұйымдастырылады, және де жиындарда қанша пайыз шешім жаңағы шығарылады? Біз арнайы жоспарға сәйкес, насихаттау жұмыстарға сәйкес осындай үлкен-үлкен жиындарды, яғни халықпен кездесу, енді ол арнайы спецификаға байланысты, әр бағыттың ең көп жиын өткізетініміз атқару өндірісі бойынша, себебі ол жерде көп сұрақтар туындайды. Біз мысалы өкілетті органдармен, мысалы полиция департаментімен, әкімшілікпен, соттармен, адвокат, нотариустармен жиі-жиі осындай жиындарды өткіземіз. Мысалы дөңгелек үстел, семинарлар, немесе мына ОСИ деген мәселесі болды. Осы заң тұлғалар тіркеу бойынша КСК, мысалы өкілдермен кездесіп шоуға, тұрғын үй инспекциясымен бірлесе отырып бірнеше рет шоулар ұйымдастырылды. Ол жерде біз осы заңды түсіндіріп, ары қарай қалай жұмыс істейтіндердің тоже қандай мәселелер, солардың сұрақтары
негізі осындай шаралар өткізген кезде біз толығымен осы халықтарға жауаптар олардың сұрақтарына толығымен жауап беруге тырысамыз. Яғни, ал егер осы мәселе кейбір қандай да бір мәселе шешілмейтін болса, ол олардан өтініш алып, қағаз жүзінде алып, осы өтініштермен жұмыс істейміз. Бірақ та осындай шараларда басым көпшілігі осы жерде шешуін табады. Мысалы, азаматтарына қандай да бір сұрақтар түссе, ол жерде дер кезінде жауап беруге тырысамыз және шешуге тырысамыз. Ал егер шешілмейтін болса, ұзақ мерзімді бір нелерді шараларды талап ететін болса, онда нақты мерзімін қойып, осы мерзімге дейін кісілердің, азаматтардың проблемаларын шешуге тырысамыз және де оларға жауап беруге. Түсінікті. Енді жалпы әдеп жөніндегі уәкіл болып тағайындалдыңыз ғой өзіңіз. Департаментте осы жұмыс қандай жолға қойылған? Өздеріңізге мәлім, президент жарлығымен мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі бекітілген 2015 жылы. Және де осы өткен жылы, жылдың аяғында осы кодекске бірнеше өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Осы мәселе енді бірінші деңгейдегі жоғары мәселе деп санаймын, себебі қарапайым азаматтар мемлекеттік қызметшіні өздерін бірінші көрінісінен халықпен қалай байланыс жасағанымен баға береді. Сондықтан мемлекеттік қызмет деген жоғары мемлекеттің берілген сенімін арттыру деген ол бірінші орында. Осыған байланысты біз кодексқа сәйкес, кодекстің талаптары мысалы мемлекеттік қызметшінің тек қана жұмыс барысында емес, өзіні ұқыпты, яғни үлгілі ретінде көрсету, дұрыс сөйлеу, қалай болса солай сөйлемеу, сондай жақтарға біз басты назар беріп отырамыз. Осыны мысалы осы мақсатында мен әдеп жөніндегі уәкіл ретінде үнемі жиналыстарда арнайы жинап мемлекеттік қызметшілерін, өзінің қызметшілерімен азып осы кодекстің талаптарын орындалуын талап етеміз. Осы кодекста яғни әрекеттер мемлекеттік қызметшілерін қалай сөйлеу керек, әдепті болуын, сыртқы келбеті, киімдерін қалай киіну керек. Осы бәрі реттелген осы кодекспен. Біз арнайы жоспарға сәйкес мемлекеттік қызметшілермен кездесу бар. Мысалы, 90 сайын біз жиналып осы қандай да бар қиыншылықтар, қандай ұсыныстар бар, өздерін қалай мәнерін ұстау керек екенін соның бәрін айтып отырамыз біз. Қандай әрекеттерге жол беруге болмайды. Тек қана мемлекеттік қызметте жұмыс барысында емес, басқа да уақыттарда өзі мемлекеттік қызметші өзіні ұстай білу керек. Әдептілігін көрсету керек. Бір заңға қайшы әрекеттерді жасамау керек. Себебі бізді халық мысалы қарап, бізді сол бойынша бағалайды. Сол бойынша бізге баға береді мысалы. Біз оларға үлгі болуымыз керек мысалы. Азаматтармен сөйлескен кезде оларға толығымен ақпарат беру керек. Мысалы, және де біз қолданған әдісіміз, мысалы, мен мысалы қызметшілермен жеке-жеке, егер де оларда қандай, енді оларда адам, олардың да проблемалары бар, отбасылық проблемалар, жұмыста қандай проблемалар. Мысалы, осындай конфликтлерді болдырмау мақсатында жеке-жеке сөйлесем. Егер қандай да бір проблема бар, ол проблеманы мысалы біз бірге бірлесіп шешуге тырысамыз. Және мен осы проблемаларды шешу ары қарай жұмыстарын қалай ары қарай жетілдіру мысалы, иә, нетуге бір кеңестер береміз. Егер де осы шешмейтін проблема болса, онда мен өзім, яғни мен маман басшыға айтылмаған мәселелерді мен басшыға жеткізем, онымен сөйлесем, осы проблема қалай шешу керек болатын.
яғни жұмыс ол арнайы бекітілген жоспарға сәйкес жүргізіліп отырады әрине. Және де біз осы кодексі нормаларын қатан бақылауда және осыны нормаларын қалай орындау керек екен біз үнемі түрде әңгімелесу өткізіп тұрамыз мамандармен. Енді мемлекеттік қызметші жаңағы әдепті болу керек, мәдениетті болу керек деп жатырмыз ғой, жұмысынан да бөлек жаңағы жұмысында да деген сияқты. Енді осы тұста сол қызметшілерге бір ауыр міндет жүктеліп қойған жоқ па? Өйткені ол кісілер де бір еркіндікті қалайды ғой. Әлеуметтік желіден кейде байқап қаламыз, мемлекеттік қызметші жаңағы әдепсіздікке барды деген сияқты той-домалақтарда, иә. Әрбір адам жалпы қай салада да істесе де бір еркіндікті қалайды. Ол жаңағы жұмысынан шыққаннан кейін ол да той-домалаққа барғысы келеді, ол да қыдырғысы келеді деген сияқты. Ол енді осы кодекс жалпы адами сондай неге байланысты тұрғанда онда да нормалар бар. Яғни ол жерде жазып тұрған жоқ, енді тойларға бармау, тойларға бару, бірақ тойларда өзін қалай көрсету. Бірақ қызметші екендігін ұмытпау керек дейсің. Ұмытпау керек. Және де ол бекітілген бір өзі тек қана мемлекеттік нормалармен емес, жалпы адами нормалар да бар. Мысалы, өзін тәрбиені қалай көрсету керек. Мысалы, ол тойға барса барсын, бірақ өз іс-әрекеттеріне. Мысалы, ішімдіктер, сондай бір нәрселер, дөрекі бір нәрселерді орындамау, ол тек қана кодексте емес, мемлекет ол жалпы адами қасиетінде белгілі отыр. Біз, яғни, кодекс не үшін жазылды? Әрине, ол мемлекеттік қызметшілерді шектемеу емес. Ол шектеу болғанда жалпы кісілердің адамға қойылған талаптар, өзін тәрбиесіне тек қана жақсы жақтарын көрсету. Барлық адамға дейсіз ғой. Адами. Мемлекеттік қызметшілерге ғана емес. Ол жерде сен мынаны істеме, мынаны істеме, мынаны шектеу деген емес. Ол жаман нәрселерден, әрекеттерден тек қана жақсы, өзінің жақсы жақтарын көрсету деп. Себебі бізді халық, мысалы мен айтып отырмын ғой, бірнеше рет айттым, азаматтардың бізді қалай бағалайды. Мысалы, көреді мемлекеттік қызметші жасаған әрекеттерін. Мысалы, оның тәрбиесін, мысалы, осыған қарап бізге баға береді. Әрине, біз мемлекеттік қызметші болған, енді әр азамат өзін қалауы ғой. Өзінің таңдауы. Мысалы, кірді, өзі неменесі, өзін таңдауы, өзі жүктелген міндеттері бар. Өзіне жүктелген бір шектеулер бар. Осымен адам өз еркімен келіседі. Өз еркімен мемлекеттік қызметке, сондықтан осы шектеулерді өз қалауымен таңдап, осы шектеулерді сақталу керек осы. Егер де мен тойға барып осындай әрекеттер жасаймын десе, онда мемлекеттік қызметтен шығуға рұқсат. Ол осы жерде бір немен ұстап отырған жоқпыз, яғни міндеттеп. Ол оның өзі таңдауы, өз еркіндігі. Егер де ол мемлекеттік қызметке кірді, ол әрине өзіне бір белгілі жауапкершілікті, өзінің шектеулерін ал деген сөз. Өз еркімен. Ұмытпау керек дейсің. Ұмытпау керек. Ал егер басқа әрекеттерге баратын болса, онда мемлекеттік қызметтен шығып, сол жерде жасауға толық еркіндігі бар. Енді жаңа Қазақстан дейміз, әділетті қоғам дейміз. Жалпы осы бағытта біз не істеуіміз керек, одан не күтеміз? Жаңа Қазақстанды біз өзіміз құрамыз ба? Жаңа Қазақстан әркісін өз қолында. Яғни тек қана мемлекетке қарап, мемлекеттік президентке қарап қалу не емес, шешілетін жол емес. Мысалы, әркісі өз басына өзінен бастау керек. Мемлекет осы бағытта барлық шараларды жасап отыр. Түгел, осы мүмкіншіліктер бар. Жаңа заңдар қабылданды. Жаңа проектілер, жобалар, мысалы, шетелдік тәжірибе, оны енгізіп отырмыз бәріміз. Бірақ та оған бәріміз ұмтылуымыз керек. Егер тек қана мемлекеттік органдар немесе бір белгілі бір кісілер оны жүзеге асыратын болса, ол пайдасы болмайды. Жаңа Қазақстанда қашан қоғам болып, бәріміз жиналып, бір жұмылып, осыған не тек біз көтерген жүк жеңіл дейсіз ғой. Жүк жеңіл, иә. Ермек Ерланұлы, студиямызға келіп сұхбаттасқаныңызға рахмет. Жаңа Қазақстанның келесі санында жүздескенше амандықта болайық.